Дүйсенбіде ақтөбеліктер бірлік күнін жоғары деңгейде атап өтті. Өнер орталығы алдында домбыра пати ұйымдастырылып, 500 күйші бір мезетте күй тартты. Ал жалпы облыста домбыра патиге 6000-нан аса күйші қатысты. Аймақ басшысы қос шегімізді ұлықтап, домбыра тартып жүрген өзге ұлт өкілдеріне жаңа аспап тарту етті. Шығармашылық академиясы Есет Батыр тұрғын алабында да домбыра пати өтіп, балбырауын мен ерке сылқым күйлері бір мезетте тартылды. Диаспора өкілдері өз ұлттық билерін билеп, ән қап түрлі мәдениеттер бір сахнада тоғысты. Біле жүріңіз, аймақта 90-нан аса ұлт өкілі тұрады. 16 ұлт диаспорасы бар. Домбыра. Домбыра бабалардың дүрі. Бабалардың үні. Өміріміздегі бүкіл Қазақстанның бүгінгі күнге жеткені домбыраға қатысты деп айтсам, артығымыз. Себебі қуанышты күндерде домбыра ойнайды. Қайырлы кезеңде де домбыра орындаған. Домбыраның үні арқылы бір-бірімен тілдескен. Сондықтан мен осы азаматтардың бәріне рахмет айтқым келеді. Бірлік күніне орай көңілді старт спорттық сайысы да өтті. Онда жергілікті діни және этномәдени бірлестік мүшелері бақ сынады. Басты мақсаты түрлі ұлыс пен ұлт өкілдерін ынтымақтастық пен татулыққа шақыру. Сайыс нәтижесінде үздік деп танылған командалар ақшалай сыйлықпен марапатталды. Шеберлігімен көзге түскендерге шахмат, тоғызқұмалақ сияқты спорттық жабдықтар берілді. Сейсенбіде қалада үрмелі және ұрмалы аспап орындаушыларының халықаралық байқауы өтті. Байқау Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері Владимир Фоменко құрметіне арналды. Өнер додасына 100-ден астам өнерпаз қатысты. Сондай-ақ келушілерге өнер майталманының саналы ғұмырын дәріптейтін бейне фильм мен фото естеліктер көрсетілді. Түркияның Ыстамбұл қаласында Технофест аэроғарыш және технологиялық фестивалі өтті. Бұл авиациялық шоу биыл 6-шы рет ұйымдастырылды. Биыл айтулы шара Түркия Республикасының құрылғанына 100 жыл толуына арналған. Технофесттің негізгі мақсаты өскелең ұрпақтың технологияға деген қызығушылығын арттыру, әрі Түркияны технологияны өндіретін және дамытатын ел ретінде әлемге таныту. Биылғы фестивальдегі көрмеге азаматтық және әскери әуе техниканың түр-түрі қойылған. Мұнда ұшақтың, тікұшақ және ұшқышсыз басқарылатын техникалардың ондаған бірлігі көпшілікке таныстырылды. Әсіресе, ата аңызға айналған байрақтар ұшқышсыз әскери әуе аппаратына көптің қызығушылығы жоғары. Ал оны құрастырушы Селжүк байрақтар болашақта Қазақ елінде де мұндай фестиваль өтуі мүмкін деді. İnşallah bu festivali de Kazakistan'da da. Бауырлас қазақ елін осы жерден көргім келеді. Біз түбі бір елдерміз. Ал келешекте екі елдің жарқын болашағы үшін Технофестті бірігіп сіздің елде де ұйымдастыруға болады. Öncelikle merhaba. Bu gurur hepimizin. Байрақтар бұл біздің қорғанымыз, біздің елдің мақтанышы. Алдағы уақытта бұдан да мықты техникалар шығады деп ойлаймын. Барлық қазақстандықтарға амандық тілеймін. Қазақстан түріктеріне сәлем болсын. Қалада қазақы төбеттер көрмесі өтті. Көрмеге Атырау, Қостанай, Батыс Қазақстан облыстарынан меймандар келді. Олар төбет тұқымын сақтауға қатысты сұрақтарды талқылады. Қазір ел бойынша 400 ғана қой төбет қалған. Оның 100-ден астамы Ақтөбеде. Өңірде қазақы төбеттің жанашырлары бас қосқан Байқұтан қоры бар. Ашаршылық заманда азайып, жойылудың азақ алдында қалған қазақы төбет тұқымын көбейтуге тізгін ұстарлар көңіл бөлсе дейді қор мүшелері. Қазақтың тұңғыш генерал-лейтенанты Жансен Кереевтің дүниеден өткеніне биыл 40 жыл. Осыған орай сейсенбіде еске алу шарасы өтті. Жансен Кереев 1930 жылы Қайыңдының Бабатай жерінде дүниеге келген. Мектеп бітірген бойда қиыр шығысқа әскери борышын өтеуге аттанған. Сонда жүріп әскери училищеде оқиды. Бітірген соң қызметтегі шені лейтенанттан генералға дейін көтерілді. Қазақтың тұңғыш генерал-лейтенанты қызметте жүріп 1983 жылы жұмбақ жағдайда қаза тапты. Шалқарда шағын кәсіп көбейіп келеді. Себебі ауданда мемлекет тарапынан берілетін қолдауды пайдаланушылар саны артты. Оның бір мысалы қайтарымсыз грант алғандар. Жыл басынан бері 45 тұрғын грант алуға өтінім берді. Биылғы қайтарымсыз грант көлемі 1.380.000 теңге. Қайтарымсыз грант әсіресе жұмыссыз жүрген жандар үшін жақсы мүмкіндік. Қазір аудандық жұмыспен қамту орталығында 175 тұрғын жұмыссыз есебінде тіркеуде тұр.
Қалада арық тазалау жұмыстары басталды. Бұл жұмыстар күзге дейін жалғаспақ. Жалпы көктемгі жаңбыр суы аққалы бері орталық көшелердегі арықтарға үздіксіз тазалау жұмыстары жүргізіліп келеді. Көбіне жұмысшылар тұрмыстық қалдықтар мен пластикалық бұйымдарды жинайды. Сондықтан мамандар арық ішінің ластануына тұрғындардың қоқыс тастауы себеп дейді. Ал қала тұрғындары құзырлы сала мамандарының пікірімен келіспейді. Кейбірі арық жүйесінің бірнеше жылдан бері жаңармағанын тілге тиек етсе, енді бірі жауапты мамандардың салғырттығынан екенін айтады. Қазір бүгінгі уақытта тұрғындардың өтініш шағымдары бойынша Мәскеу Батыс 2 тұрғын үй алаптарында тазалық жұмыстары жиілей түскен, ал жалпы жоспардың іске асуына 44 миллион теңге қаржы бөлінген. Аудандарда орналасқан ірі кәсіпорындар ауылдарда баттандыруға белсенді қатысуы керек. Темір ауданы Кеңкеяқ мұнайшылар аймағына барған өңір басшысы осылай деді. Ауыл халқымен жүздесіп өткір мәселелермен танысты. Мұндағы Кеңкеяқ мұнай газ өндіру кәсіпорнынан тәулігіне 1272 тонна мұнай өндіріледі. Ауылда орналасқан осындай ірі компаниялар әлеуметтік мәселені шешуде тыс қалмауы керек. Әсіресе әлеуметтік нысан салу, жол салу, елді мекенді абаттандыру істеріне атсалысуы тиіс. Сонымен қоса өңір басшысы жұмысшыларға жағдай жасалу керегін тапсырды. Әрі қарай мамыр айында іске қосылатын қуаттылығы 1000 тонна битум шығаратын зауытты көріп шықты. Қаланың қақ ортасында тұрған жанар жағармай бекеттері қауіпсіз жерге көшірілуі керек. Атап айтқанда Әбілқайыр хан даңғылы бойында орналасқан екі бекет. Бұл ұсынысты депутаттар айтқан болатын. Расымен халық көп шоғырланатын жерде мұндай нысанның болуы қауіпті. Жол бойындағы бекеттердің экологиялық тұрғыдан да зияны көп. Қалада 10 мамырдан бастап су бұрқақтар іске қосылады. Қазір оларды тазарту, қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Шаһарға сән беріп, ыстық күнде салқыны леп сыйлауда су бұрқақтардың алатын орны бөлек. Қазір қаладағы түрлі саябақтар мен көшелерде орналасқан барлығы 22 су бұрқақ бар. Алайда оның 5-і ғана іске қосуға дайын. Ломоносов көшесі нөмірі 26 мекен жайындағы жатахананың жағдайы адам шошырлық. Жатахана 80-ші жылдары салынған. Ішінде 60 пәтер, 150 тұрғыны бар. Ылғал тесе әп-сәтте айналаны отқа орайтын сымдар көп. Жатаханада мүгедектігі бар тұрғындар да аз емес. Бұл иесі жатахана болып саналады. Себебі жатахана пәтер иелері кооперативінің меншігінде емес. Кондоминиум есебінде де тіркелмеген. Тұрғын үй инспекциясы қызметкерінің айтуынша, мамырдағы мейрамдардан соң жатахана тұрғындарымен жиналыс өтіп, барлық сұрақ талқыланады. Ембі қаласында соғыс ардагері Қастай Тыныштықовтың құрметіне арналған турнир өтті. Еркін күрес палуандары арасында ұйымдастырылған жарысқа Ақтөбе, Батыс Қазақстан және Қызылорда облыстарынан 11 команда қатысты. Барлығы 190 спортшы бақ сынады. Турнирдің ашылу салтанатында Мұғалжар ауданының әкімі міндетін атқарушы Бекболат Құлмағанбетов қатысушыларға сәттілік тіледі. Ашық турнирде 10 салмақ дәрежесі бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлер анықталды. Олар кубок, медаль және дипломмен марапатталды. Мәртөкте жоғары сынып оқушылары Жайсаң шекара бекетіне барды. Мұнда отан қорғаушылар күніне арналған ашық есік шарасы өтті. Жастар ресурстық орталығы, шекара қорғаныс бөлімдері және білім бөлімі жасөспірімдерге арналған экскурсия өткізді. Балалар қызметтік итті ұстау, оған бұйрық беру арқылы әртүрлі жаттығу орындау жолын қарады. Сонымен бірге қару-жарақ, әскери техника көрсетілді. Бозбалалар өздерін қызықтырған сұрақтарды қойып, әскери қызметтің қыр-сырына қанықты. Ешкімде ештеңе де ұмытылмайды. Облыстық зағиптар және нашар көретін азаматтарға арналған арнайы кітапханада патриоттық ән кеші өтті. Шара қонақтары тұрақты оқырмандар және қоғам қайраткерлері болды. Сұрапыл соғыс жылдарына арналған шығармалар шырқалып, кітапхана қорынан көрме жасалды. Осы шараға арнап кітап көрмесін ұйымдастырдық. Ұранды елдің ұрпағы кітапханада осы соғыс тақырыбына арналған кітаптар және соғыс кезінде пайдаланған біздің әскердің құралдары қолданылған. Фатипон болады ішінде, су ішетін солдаттардың күрешкілері, басқа да бұйымдар көрсетіледі осы кітап көрмеде. Ұлттық бірыңғай тестілеуді өткізу қағидаларына өзгерістер енгізілді. Енді талапкерлер бейіндік пән ретінде информатиканы таңдай алады. Яғни IT мамандықтарын игеруге ниеттілер маңызды сынақты математика мен физиканың орнына математика мен информатика пәндерінен тапсырады. Информатика мұғалімдерін даярлау, ақпараттық технологиялар, ақпараттық қауіпсіздік білім беру бағдарламаларының топтарына түсушілер математика, информатика комбинациясы бойынша ОБТ тапсыра алады. Шекті бал жалпы өзгерген жоқ. Құқық және педагогикалық ғылымдар білім беру салалары кемінде
75 балл, денсаулық сақтау 70 балл, ауыл шаруашылығы және биоресурстар, ветеринария 60 балл, ұлттық жоғары оқу орындарына түсу үшін кемінде 65 балл, басқа жоғары оқу орындарына түсу орындарына 50 балл жинау керек жалпы талапкерлер. Жұмада жастар 9 мамыр жеңіс күніне орай ақтөбеліктерге мерекелік лента таратты. Мұндай акция елімізде 2015 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Ұлттық оюмен көмкерілген көк түсті лентаның мәні соғыста ел үшін шайқасқан жауынгерлердің ерлігін еске алып, тағзым ету. Белсенді жастар 3000-ға жуық лента таратты.